Аталарымыздың қанымен келген қасиетті мерекені мұнайлы өлке Атырау облысының тұрғындарда зор құрметпен атап өтіп жатыр. Қазірған аймақтағы мерейтойлық шаралардың бастауы салтанатты түрде ашылған болатын. Жылдағы дәстүр бойынша көпшілік Жеңіс саябағындағы мәңгі алауға гүл қойып, құрбан болған майдангерлер рухына тағзым етуде. Дәл қазір мұнайлы өлкедегі басты мерекелік шаралар өтіп жатқан алаңнан біздің тілшіміз Бекен Әлирахым тікелей байланысқа шығады. Қайырлы күн, Бекен. Жергілікті халық майдангерлерге қандай құрмет көрсетіп жатыр? Қайырлы күн, Астана. Я, Эльвира, бүгінгі мерекенің қазақ халқы, оның ішінде атыраулықтар ішінде жөні бөлек, мәңізі бөлек мереке. Өйткені бұл соғысқа елде қалған әрбір азамат та, қан майданда болған әрбір сарбаз да осы ұлы жеңісті жақындату үшін бір кісідей үлес қосқан болатын. Екінші жүзжылдық соғысқа жалпы Атырау облысынан 46 мың адам қатысқан екен, оның 14 мыңдайы сол майдан даласынан оралған жоқ. Одан бергі заманда да міне 70 жылда елмен аман есен қауышқан сол 32 мың азаматтың көзі тірі 80 ардагер ғана қалған екен. Сол 70 жылдыққа бүгін міне мерейтой құрметіне бізде үлкен жаңалықта бар. Осы Жеңіс саябағының аумағынан еске алу аллеясы ашылды. Мұнда 2-ші дүниежүзілік соғыста қаза болған атыраулық майдангерлердің есімдері мәрмәр тастарға қашап жазылған. Жеңістен соң 9 жауынгер Кеңес одағының батыры атағын алса, тағы 4 адам даңқ орденінің толық иегері атанды. Одан бергі заманда да ұлтымыздың ұлы ұшқыш қызы Хиуаз Доспановаға тәуелсіз Қазақстанның халық қаһарманы атағы берілген болатын. Біздер бүгін ұрпақ алдымен қас дұшпанның бел омыртқасын үзген жау жүрек жауынгерлерге қарыздар болсақ, екіншіден тылдағы азаматтар қолындағы бір үзін нанын бала шағаның аузынан жырып майданға жіберген аналарымызға қарыздармыз. Сондықтан да бұл мереке қастерлі де қасиетті. Жалпы міне бүгін облыс халқының түгелге жуығы жиналып осы алаңға келіп қаза болған бозақтардың рухына тағзым етіп тірілерінде бас иіп құрмет көрсетудің белгісі де осы бозақтарды құрметтеуден туындаса керек. Жалпы бүгінге жоспарланған мерекелік шаралар күні бойы жалғасатын болады және осы концерттік қойылымдар түн жарымына дейін созылып соңы мерекелік отшашуға ұласады. Астана, менде әзірге жаңалық осы. Рахмет, Бекен. Бүгінгі мерекелі күндеріңіздің көңілді өтуіне тілектеспіз. Естеріңізге салып өтейін, Атыраудағы іс-шаралар жайында әріптесім Бекен Әлирахым хабарлаған болатын.